бүгін нақыштың 45-ші президенті дональд трампқа қатысты сот процесі басталды прокурорлар оны мемлекеттік аса құпия құжаттарды қасақана жасырды және жария етті деп айыптады жалпы экс президентке қатысты 37 қылмыстық іс қозғалған трамп сот барысында өзінің кінәсі екенін мәлімдеді қалай болса да трамп үстінен федералдық деңгейде қылмыстық іс қозғалып айып тағылған Ақыштың алғашқы президенті ретінде тарихта қалмақ нұрбек бекен толығырақ тарқатады дональд трампқа ұлттық қауіпсіздікке байланысты құпия құжаттарды жариялау және жасыру бойынша қылмыстық іс қозғалған майами сотына келген бұрынғы президент бірден оқшауланып қос қапталына күзет қойылды бұл айыптауды тыңдайтын адамға жасалатын тәртіп сот алдында бәрі тең трамп екі адвокатмен келді қалған үш қорғаушы мемлекеттік деңгейде айыптаққан соң ары қарай жұмыс істеуден бас тартқан сот бүгінгі отырысты түсіруге және тікелей хабар таратуға тыйым салды View, менің ойымша бұл сот заң дәлелі әрбір адам әрекетіне жауап беру тиіс десе де егер қарапайым азамат осы айыптау актісінде айтылған қылмыстарды жасаған болса онда ол бостандық дегенді мүлдем ұмытар ед. ал бұл жерде іс дональд трампқа қатысты болған соң әділет департаменті аса сақтық жатыр сот алдында 40 минуттай отырған трамп ешқандай шартсыз үйіне жіберілді оның жүріп тұруына ешқандай шектеу де қойылған жоқ әдеттегідей миллиондап кепіл ақша қою туралы да талап жасалмады бірақ осы іске қатысты куәгерлермен және өзінің көмекшісімен байланысқа тыйым салынды қырық алты беттен тұратын тергеу актісі бойынша экс президент құпия құжаттарды қасақана жасырды және оны көруге құқы жоқ адамдарға жариялады тергеу ісіне кедергі жасады деп айыпталып отыр ант беріп жалған сөйледі дегені тағы бар енді трамптың тағдырын он екі адамнан тұратын алқабилер тобы шешеді сот үкім шығару үшін 12 екісі сөзсіз трампты кінәлі деп табуы керек тіпті бір адам күмән келтірсе сот қарауы тоқтатылады әділ және бейтарап алқабиді табу оңайға соқпайды ақштағы әрбір адам бұл істен хабардар және дональд трамп туралы бір жақты ойда сондықтан өз пікірін емес заңды басшылықта алқабилер табу міндеті тұр дегенмен соңғы екі айда екі рет сотқа тартылған трамптың жақтаушылары артып барады сауалнама бойынша республикашылардың 81 проценті қылмыстық істің саяси астары бар деп есептейді сондықтан дональд трамп 2024-тегі президент сайлау алдындағы үгіт насихатына ұтымды пайдаланып жатыр бүгін 77 жасқа толған трамп келер жылы өтетін сайлауда жеңіске жетсе қылмыстық істі тоқтатып тастауға не айыпты деп таңыса, өзіне рақымшылық жасауға қақы бар нұрбек Бекен, хабар 24 америка құрама